мәнерлеп жабыстыру зері үй жайларды безендірудегі кең тараған тәсіл. Бұл үй үшін салтанатты етіп, ескі заман стилі аристократизм дәуірін еске түсіреді. Ал мұндай сәнді төбелер мен қабырғалар қалай жасалатынын дәл қазір айтып береміз. Зер жасаудың кез келген түрі дизайнер немесе сәулетшінің жұмысынан басталады. Олардың ойлары миллиметрне дейін қамтылатын компьютерлік сызбаға айналады. Дайын болған 3D сызба гипс кесегіне көшіріледі. Фрезерлі білдек бұл шикізатты компьютер белгілеген қалыпта кеседі. 1 миллиметр суретті ою үшін құрылғы 8 айналым жасайды. Мынадай қалып жасау үшін құрылғы тоқтамастан 5-7 күн жұмыс жасайды. Оның дәлдігі аса жоғары. Миллиметр жерде назардан тыс қалмайды. Келесі кезең тегістеу. Бұл қолмен мұқият орындалатын жұмыс. Мамандар тек қана түрлі дәнекті егеу құммен жұмыс жасайды. Оның көмегімен білдек оялмаған ұсақ жерлердің қалыбын шығарады және беттерін тегістейді. Егеу құм жұмсақ, бұйымның бетін зақымдамайды. Бұйым дайын, енді бұл үлгіні көбейту керек. Аз уақыт ішінде ондаған, жүздеген көшірмелер жасау үшін, шеберлер силикон қалыптарын пайдаланады. Мына қалыптар алдын ала дайындалған. Зауытта олардың саны 7000-ға жетеді. Зер гипстің әртүрлі түрінен дайындалады. Олар қаттылығымен, кебу уақытымен ерекшеленеді. Маман бұйым түріне сай келетін құрамды таңдап алады. Бүгінгі жасалатын бұйым үшін гипстің G5 және G18 түрлері араластырылады. Әр силикон формасы сабынды сумен өңделеді. Бұл гипс жақсы жайылып бүкіл қалыпты толтыру үшін қажет. Гипсті құю кезінде артық ауа кіріп кетпеу керек. Сондықтан мамандар қалыпты сілкіп, артық ауаны шығарады. 5 минут күтеміз. Бұйым дайын. Маман силикон қалыпты шешеді. Тегістеу кезеңі. Егеу құмның көмегімен артық кедір бұдыр жерлер тегістеледі. Сурет мінсіз қалыпқа келеді. Енді оны бояй беруге болады. Түс тапсырыс берушінің ыңғайына қарай таңдап алынады. Нитро эмаль, су эмульсиясы, пигменттер әрқайсысы әртүрлі көрінеді. Бізге керегі айнадай жылтырлық. Бұл үшін нитро эмаль жарайды. Пульверизатор құрылғысының көмегімен бояу шашылады. Нитро эмаль ылғалға төзімді, ағып кетпейді және тез кебеді. Дегенмен оның бір кемшілігі улы болып келеді. Астаналық мәнерлеп жабыстыру зауыты 10000-нан астам зер түрін ұсынады. Жиырма жыл уақыт ішінде зер бұйымдары қазақстандық нарықты ғана жаулап қойған жоқ. Бұл отандық өнім ТМД елдерінің де төбелері мен қабырғаларын безендіріп тұр. Жылы, шипалы, әрі төзімді. Түйе жүнінен тігілетін көрпелер өз артықшылықтарын танытып келеді. Бүгінде сол жүнді өңдеуді игерушілер көп. Көрпелерді енді бұрынғыда елемейді. Дайындау технологиясы жетілген. Оның қалай жасалатынын келесі бағдарламада көрсетеміз.